Қайырлы күн. Эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Коронавирус жұқтырып, ауру ауырып шыққандарға жаңа ауру түрлері пайда болуда. Мамандардың айтуынша, ешқашан қант диабетімен ауырмаған адамда ковидтен кейін осы ауру түрі пайда болған. Кейбірінде жүйке жүйесі сыр берген. Орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте инфекционистер қауіпті індеттен соң постковидтік синдром бойынша тексерістен өткен жөн деді. Өкінішке орай, коронавируспен ауырып жатқандар әлі де бар. Инфекциялық төсек орын саны 1747, қамтылған төсек орын 104-ті құраған. Республикада омикрон BA4, BA5 нұсқасының 99,5%, BQ, ал Цербер нұсқасының 0,5% Астана қаласында анықталды. Белгілі болғандай, халықтың 81,1% індетке қарсы екпенің бірінші компонентін, 79,4% екінші компонентін салдырған. Екі жылдан бері әлем халқын әбігерге салған коронавирустың салдары бар. Дәрігерлердің айтуынша, ковидпен ауырған адамдардың жүйке жүйесі сыр бере бастаған. Науқастардың 80%-ында Д дәрумені жетіспейді. Қауіпті індетпен ауырғандарда ұйқы безі, қан қысымы, бүйрек, асқазан аурулары сияқты бұрын-соңды болмаған асқынулар байқалады. Тіпті қант диабетімен ешқашан ауырмаған адамда ковидтен кейін осы ауру түрі анықталуда. Он пришел, у него никогда не было изменений. Адам ковидпен ауырған соң өзгерістер пайда болуда. Бұрын соңды болмаған қант диабеті анықталуда. Оның ковидке дейін қант нормасы ешқашан өзгермеген. Коронавирустан соң науқасқа постковидтік қант диабеті деген диагноз қоюдамыз. Бүгінде тұмау мен ковидтің айырмашылығын білмей қалдық. Қазан айынан бері тұмау мен сырқаттанушылықтың маусымдық өсуі байқалады дейді мамандар. 2022 жылғы 1 қазаннан бастап елде тұмау мен ауырғандар саны 3,5 миллион науқасты құраса, оның ішінде 14 жасқа дейінгі балалар арасында 2,3 миллион жағдай орын алды. Бұл дегеніміз 66%, яғни балалар көп тұмауратып жатыр. Дәрігерлер осы аптада тұмау жұқтыру дерегі 11 жағдайға өскенін айтады. Қаңтар айында бастаған тұмаудың екінші кезеңі наурызда аяқталады деп жұбатады мамандар. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Елімізде 11 мың бала бақша болса, онда 1 миллионнан астам бала тәрбиеленіп жатыр. Мектепке дейінгі білім беру ұйымдарындағы қауіпсіздік мәселесі. Балаларды бақшамен қамту, тәрбиешілердің жалақысына қатысты сұрақтарға оқу ағарту министрлігінің өкілдері жауап берді. Ерте жастағы балаларды дамыту институтының директоры Манара Адамованың айтуынша, елдегі балабақшалардың бәрінде бірдей арнайы күзет қызметі жоқ. Оны енгізу үшін қосымша қаржы қажет. Қазақстанда мектепке дейінгі білім беру ұйымдарының саны 11 мыңды құраса, бүгінде онда 1 миллионнан астам бала тәрбие алып жатыр. Оның 70%-ға жуығы қазақ тілінде білім береді, қалған 30%-ы аралас балабақша болып табылады. Оқу ағарту министрлігі өкілдерінің айтуынша, еліміздегі балабақшалар бейнебақылаумен және дабыл нүктесімен қамтылған. Бақшадағы қауіпсіздік мәселесі соңғы кездері жиі орын алған келеңсіздік жағдайлардан соң қолға алынған. Балабақшада тәрбиешілер тарапынан балаларды ұрып-соғу деректері де жоқ емес. Ал мектепке дейінгі білім беру орындарын толық арнайы күзетпен қамту мәселесі шешілмеген. Оған қосымша қаражат қажет деп отыр. Бүгінге дейін бізде 3 мыңнан астам балабақшаларда ғана жеке күзет жаңағы құрылымдары бар екен. Ол қалғандарында неге жоқ деген сияқты. Бүгінге дейін қызмет жасап келе жатқан мектепке дейінгі ұйымдарда әрине ол күзет бөлімі, күзет жүйесі деген нәрсе бар. Енді ол жерде ол штаттағы қызметкерлер, сондықтан да ол штаттағы қызметкерлердің барлығын бірден жаңаға сол күзетпенен қамтамасыз ететін құрылымдардың жұмысына ауыстыру үшін оған әрине қосымша қаражат керек. Министрлік өкілдерінің мәліметінше, бүгінгі таңда 2 жастан 6 жасқа дейінгі балаларды қамту 90%, 3 жастан 6 жасқа дейінгі балаларды қамту 98,3% құрайды. Дегенмен бақшадағы орын тапшылығы толық шешімін тапты деуге келмейді, себебі кезекте тұрғандар саны 250 мың баланы құрап отыр. Мысалға, соңғы 4 жылдың көрсеткіштерін алатын болсақ, жалпы балабақшаға кезектілік соңғы 4 жылда 2 есе азайған. Бұдан 4 жыл бұрын бізде 560 мың бала кезекте тұрған болатын болса, соңғы осы 22 жылдың қорытындысында жыл бойындағы кезекте болған балалардың орташа есебі 227 мың баладан асқан жоқ. Министрлік алдағы 3 жылда 223 мыңға жуық жаңа оқу орнын ашуды жоспарлап отыр. Сондай халықтың әлеуметтік осал топтарынан шыққан балаларды тегін тамақтандырамыз деген тауда уәдесін берді. Ал балабақшаға келіп тәрбиеші болып жұмыс істеуге ниет білдірушілер көп деп айту қиын. Бүгінгі таңда айлығы аз болғандықтан бұл мамандыққа қызығушылық төмен екені мәлім. Министрлік өкілі Манара Адамова балабақша тәрбиешілерінің қазіргі жалақысы өте аз екенін мойындады. Балабақша педагогының орташа айлығы 164-тен 172 мың теңгені құрайды. Ал тәжірибесі жоқ жұмысқа енді орналасқан
жас маман 94 мың тенгеден 120 мың тенгенің айналасында айлық алады. Оқу ағарту министрлігі тәрбиешілердің айлығын өсіруді жыл соңына дейін қарастырады, дейді Адамова ханым. Жалпы мектепке дейінгі білім беру ұйымдарында 97408 педагог жұмыс істеп жатыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Жылдар бойы жөндеу көрмеген білім ордасы тағы су астында қалды. Мектептің іргесі сөгіліп, төбесі құлауға шақ. Бүтін білім ордасының оқушылары онлайн форматқа ауыстырылған. Ашынған ата-аналар қауіпті ғимаратқа баламызды жібермейміз деп отыр. Қашықтан оқуда көңілдеріне жақпайды. Бұған дейін құру әдемен құтылып келген жауаптылар бұл жолы қайтпек. Оқу ордасының жағдайымен әріптесім Эльвира Рахымжанқызы танысып келді. Жаңбыр мен қар жауса болды, бұл оқу ордасындағы сабақ онлайн форматқа ауысады. Ал мектеп қызметкерлері шатырдан аққан суды құрғатуға шелек пен шүберектерін ала жүгіреді. 10 жылдан бері қайталанып келе жатқан мәселеден ата-аналар әбден мезі болған. А как не аварийный, как детей сюда привести? Жағдайдың бәрін көзбен көре тұра, бұл мектепте ешқайсы апатты деп танысы келмейді. Өткен аптада өрт тұтанды. Менің үлкен балам осы жерде оқиды. Қазір тағы екі балам білім алады. 10 жылдан бері көргеніміз осы. Мәселемізді тез арада шешіп беруді талап етемін. Білім ордасына соңғы рет 2017 жылы жай жөндеу жасалған көрінеді, бірақ мектептің қазіргі сыйқына қарап жұмыс жүргізілді деп айтуға ауыз бармайды. Кто нам родителям даст гарантии, что на күн райы жақсарып, жаңбыр тоқтағасын мектепті құрғатып, сабақты осы жерде жалғастырамыз дейді. Бірақ мен бұған қарсымын. Балалардың басына бірдеңе құласа, не тоққа түссе кім жауап береді? Менің қолыма қауіпсіздікті түбегейлі мойнымызға аламыз деген жазбаша құжат берсін. Ешқайсысы бере алмайды. Алда мектепке қайта шақырамыз деп жатырса, мен одан бас тартатын боламын. Номер 30-шы мектеп гимназиясында 2000-нан аса оқушы екі ауысыммен оқиды. Ғимаратсыз қалған оларды өзге мектептерге орналастыруға да мүмкіндік жоқ. Маңайдағы білім мекемелерінің бәрі үш ауысымды. Қазір күрделі жөндеуге қажет құжаттың бәрі сақадай сай екен. Сараптама қорытындысы күтілуде. Бір қызығы, келеңсіздік тудырған мәселеге қатысты жауаптылар өздерін кінәлі санамайды. Енді қазіргі жағдайда біз мынау басқа онлайннан басқа вариант жоқ. Қазір енді онлайн ол қазір бірден жасалатын жұмыс емес ол. Күрделі жөндеуді қажет етеді. Мен айтып тұрмын ғой, жобасы солай мектеп. Оған ешкімнің кінәсі жоқ бұл жерде. Су өткен электр желісінен ақау шықпасына кім кепіл? Балалардың қауіпсіздігіне жауап бере аласыз ба деген сауалға мынандай жауап алдық. Оқушылар осы судан кейін бірнеше рет жаңбырлардан кейін оқып кеткен жағдайлар да болды. Сіздер ата-аналарды барлығын жағдай сол жамандық шақырып бұндай жағдай болса деген мәселені сұрақты ол мысалы жақсылыққа қатысты айту керек. Осылайша судың астында қалған білім ордасының қашан жөнделетіні беймәлім. Ата-аналар бұл мектепке балаларын жіберуге түбегейлі қарсы. Егер жергілікті билік мәселені шеше алмаса, министрлікке дейін барамыз, дейді. Эльвира Рахымжанқызы, Айбек Байзақ, ТДК 42, Атыраудан. Жол мәселесі Маңғыстаудағы Атамекен ауылы тұрғындарының жанайқайына айналған. Жазып та, айтып та шаршаған олар мәселені өз қолдарына алуға тырысқан. Бірақ қалтамыздан жырып берген қаражатымыз жаңбыр жауса сумен шайылып кетеді, дейді олар. Тұрғындардың жанайқайына жауап беретін жауаптылардың жоқ болғаны ма? Тілшіміздің бейнематериалында. Трассалары шұрық тесік, кішкене жаңбыр, қар жауса 10 күн тоқтамай жауған сияқты болып тұрады. Жетінші мектепке баратын оқушыларға тротуар қашан болады, балаларымыз балшыққа батып, аяқтары тайып құлап келеді. Көшешілік жолдарды сол көшенің тұрғындары өздері балаларының аузынан жүріп, 10-15 мыңнан жинап жасап жатырмыз. Мына жолда 2 ай сайын машинаны ремонтқа саламыз. Бұл ақпанда Маңғыстау облысы әкімдігінің тұрғындарға арналған телеграм чатына атамекендіктерден келген шағымдардың бір бөлігі ғана халық жолға қатысты наразылығын айтып та жазып та жүр. Бірақ қанша уақыттан бері оларға қайтаратын жауап бар болса да еститін құлақ табылмай келген. Ақтауға ең жақын орналасқан елді мекен Атамекен ауылдық округінде қазір 43500 адам өмір сүреді. Мұндағы 11 тұрғын массивінің ешқайсында асфальт жол жоқ. Шарасыз тұрғындар қалталарынан қаражат жүріп, өздері құм төсеп, мәселені шешуге тырысқан. Бірақ ауа райының қолайсыздығының немесе басқа белгілі себептермен атамекендіктер жаңбыр жауса жер ырысы деген мақалды қабылдай алмайды. Себебі жаңбыр оларға ырыстан бұрын үлкен проблема алып келіп отыр. Бізде осы машина айдағасын білдіреді ғой. Қадық жа, ой шұқыр көп, лай, балшық, машинге әсер ететіні рас. Қалтаға түседі. Налог төлейміз уақытында, соның шетінен енді жолды жасауға болады ғой. Біздер неше жылдан бері әкімшілікке барамыз. Асфальт қашан жөнделеді? Хотя бы грейдерлен деп. Грейдерленбейді ғой.
Өзіміз неше рет мен өзім көшеме, біздер құм төктік. Екі-үш рет құм төктік. Сол кезде төккен кезде грейдерлейміз өзіміз, ақшамыз жинап көше бойынша. Тұрғындардың жанайқайы түсінікті, ендігі кезек әкімдікте мәселенің шешілетін түрі бар ма, соны білуге барған едік. Абырой болғанда әкімдікте көңіл көншітерлік жаңалықпен жауап қатты. Әкім орынбасарының айтуынша жолды жөндеу жоспарда бар. Қазір жобалық сметалық құжат дайын, наурызда бюджеттен қаражат бөлінсе, сәуірде жұмыс басталады дейді. Жол салу жоспарда бар. Жобалық сметалық құжаты барлығы дайын. Сонымен қатар мердігер мекемемен келісімшарт жасақталып тұр. Ол Ақжол плюс К жауапкершілікті мекемесі. Сонымен қатар айтатын болсақ, 596 миллион теңге қаражат қарастырылған бұл жобаға. 527 миллион теңгесі республикалық бюджеттен. Ол наурыз айында бөлінген жағдайда құрылыс жұмыстарын бастауын жоспарлауында. Басы ашшы болса да мәселенің аяғы тәтті болып, жазда атамекендіктер мінсіз жол үшін әкімдікке алғыс жаудырады деп сенеміз. Ал ауылдық округтегі 11 тұрғын массивінің жолдарына келсек, олар да екі кезеңге бөлініп жөнделеді дейді. Әкімдік өкілінің айтуынша, бірінші кезеңде Тамшалы, Арай, Жалын, Қаламқас ауылдарына асфальт төсеу жоспарда бар. Қарлығаш Құрамысова, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 телеарнасы үшін Маңғыстау облысынан. Оралда ұсақ түйек жымқыру фактісінің саны артты. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті баспасөз қызметі хабарлайды. Аталған деректің дені сауда орындарында тіркелген. Мәселен, шаһардың 32, 36 және 40 жасар тұрғындары супермаркеттен Мерси шоколадын қолды қылса, 42 жасар азамат Балантинес маркалы виски ішімдігін қолтығына қысып, ісін суытқан. Тәртіп сақшылары бұл деректерді бейнебақылау камерасының көмегімен анықтаған. Қазіргі күні ұрланған заттар тәркіленген жоқ. Аталған факты бойынша қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 7-7 бабы 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Батыс Қазақстан облысында пияз бағасы тым қымбаттап кетті. Мәселен, кейбір сауда орындарына өнімнің құны 300 теңгеге дейін жеткен. Ал Батыс Қазақстан облысы сауда департаментінің басшысы Бақтаулет Ибраимов тұрақтандыру қорында пияздың қоры мол екенін айтады. Ал өнімді делдалдар арқылы сатып алатындар қымбатшылықты қолдан жасап отырған көрінеді. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Ал базардағы баға біраз өзгерген. Күздегі бағамен салыстырғанда пияз 100 теңгеге қымбаттапты. Қазір келісі 220 теңгеден сатылып жатыр. Өнім құны кейбір сауда орындарында 300 теңгеге дейін өзгерген тұрғындар байқапты. Айтуларынша күзден бері баға тұрақсыздығы байқалған. Пияз сол 100-дің айналасы 200-дің шамасында алып жүрік. Қашаннан бері баға бұндай болды? Жалпы күрт қымбаттағанын байқадыңыз ба? Байқадық. Күзден бастап жалпы қымбат қой тамақ. Пияз 150 сол болған кішкене сол бізге қонымды бағасы бізге енді өзімізде зарплатқа байланысты. Кәсіпкерлер мұны Пәкістандағы алапат су тасқынымен байланыстырады. Бұған дейін елімізге пияз Пәкістан мен Тәжікстаннан тасымалданса, қазір керісінше олар сатып алып жатыр. Дегенмен экспортқа тыйым салынғандықтан бағаның қайта арзандауы мүмкін. Сондықтан пиязды қапшықтап сатып алуға асықпаған абзал. Лидердің жаңағы 9 супермаркеті бар, желілері бар. Сол желілерде бүгінгі таңда пияздың бағасы 166 теңгеден сатылып жатыр. Ал мына әлеуметтік дүкендерде, әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы, Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының дүкендерінде пияздың бағасы 120 теңгеден сатылып жатыр. Мониторинг жасалып жатыр ма? Мысалы, мониторинг 300 теңгеден деп айтты. Мониторинг біз жұмасына 2 рет мониторингке шығамыз. Бүгінгі таңда біздің мына супермаркет желілерінде көкөніс бағасы арзан болып тұр базарлары қарағанда. Өткені базарда енді білесіздер, жаңағы делдалдар көп, алып сатарлар бар. Ал супермаркет желілері ол тікелей біздің шаруа қожалықтарымен жұмыс жасайғандықтан олардың жаңа келісім шарттарына сәйкес көкөністерді бүгінгі таңда сатып жатыр. Естеріңізге сала кетеміз, 31 қаңтарда Батыс Қазақстан облысында Сырым автомобиль өткізу бекетінде Шымкент қаласынан және Жамбыл Түркістан облыстарынан пиязды тасымалдаған 23 ауыр автокөлік құралының шекарадан шығуына жол берілмеді. Аталған автокөлік жүргізушілеріне тыйым салынған туралы хабарланды. Министрліктің пәрменінен кейін ел аумағындағы шекара бекеттерінде тексеру күшейтілді. Батыс Қазақстан облысы аумағындағы көлік өткізу бекетінде 23 жүк көлігі тоқтатылды. Оларды тексергенде пияз тиелген анықталды. Пакистандағы орын алған табиғи апатқа байланысты ел аумағында бірнеше айға дейін пияз көкөнісін экспортқа шығаруға тыйым салынды.
Ал әлеуметтік тұрақтандыру қоры өкілдерінің айтуы бойынша, бүгінгі таңда Лидер, Алтындар, өзгеде сынды осындай әлеуметтік дүкендерде баға тұрақты. Шамамен 166 теңгеден басталады. Ал орталық базар мен өзгеде көтерме сауда орындарында бұл баға өзгеру мүмкін. Шамамен қала тұрғындары 300-ге дейін қымбаттаған айтады. Жалпы өңірдегі тұрақтандыру қорында пияздың 850 тоннасы бар. Бұл биылғы маусым аралық өнім жинау кезеңіне дейін халықты қамтамасыз етуге толықтай жетеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында мешіттер жетіспейді. Бұл туралы облыстың бас имамы Самат Әлібаев айтты. Жыл сайын халық саны артып келеді. Сондықтан мереке күндері облыстық мешітке келушілер сыртта мінәжат жасауға мәжбүр. Осыған байланысты жаңа діни нысандар салу туралы шешім қабылданды. Олардың кейбірінің құрылысы аяқталуға таяу. Толығырақ арна тілшісі Дана Атырау баяндайды. Батыс Қазақстан облысында 20 мешіт салу жоспарда. Бүгінгі таңда 13 мешіттің құрылысы белсенді жүріп жатыр. Солардың бірі Патиопни ауылында. Мұндағы құрылыс жұмыстары қазірдің өзінде аяқталуға таяу. Жоба бойынша 700 адамға есептелген мешіт мұнарасының биіктігі 16 метрді құрайды. Патиопни ауылындағы жаңа мешіттің құрылысы 2019 жылы басталған. Құрылыс жұмыстары коронавирустық пандемияға байланысты тоқтатылды. Енді қабырғаларды әктеу және ішін жабдықтау ғана қалды. Жұмыстарды қасиетті Рамазан айының басына дейін аяқтау жоспарлануда. Құрылыс тұрғындардан түскен қайырымдылық қаражат есебіне жүргізіліп жатыр. Бұл нысанның құрылысына 100 миллион теңгеге жуық қаражат жұмсалған. Жергілікті бизнесмендер сол бәрі де көмектесті осы мешітке. Ну, основном нелер ғой, сбор аштық, сбордың көмегімен сол салынып жатыр осы мешіт. Енді біздерге кілем төсесек, люстраларды тақсақ, бұл содан кейін аша береміз, бұйыртса. Бірақ аталмыш нысанды пайдалануға берген күннің өзінде орын тапшылығы мәселесі шешілмейді. Биылғы жылдың көктемінде Зашаған кентінде мешіт құрылысын бастау жоспарлануда. Оның көлемі екі есе үлкен, яғни 1500 адамды қабылдайтын болады. Қаланың ішінде бастайын деп жатқан үлкен құрылыс, мешіт құрылысы ол Зашаған кентінде қазір құжаттары барлығы бітіп тұр. Бұйырса осы жақын арада біз сол жаңағы жұмыстанып, сол құрылысты бастайтын боламыз. Жалпы қазір мешіттер көптеп салынып жатыр. Негізі мешіттің салу қаражаты кәсіпкерлерден, сол тұрғылықты халықтың, жамағаттың еңбегімен, жаңағы қаражатымен салынып жатырған мешіттер. Зашаған кентіндегі мешіттің құрылысы жоспар бойынша 2 жыл ішінде аяқталуы тиіс. Діни басқарма өкілдері азаматтарды жаңа діни нысандардың құрылысына атсалысуға шақырды. Дана Атырау, Нұрлан Кунашев, Асылбек Әбекенов, ТДК 42 телеарнасы. Осы сәткеден келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе ТДК 42.кз сайтынан біле аласыздар. Ашық айтып, анық ақпарат тартатын ТДК 42 арнасы әр үйдің төрінде қосулы болсын. Амандықта жүздескенше.